Қазақстанда жыл сайын 400-ден аса бала қатерлісікке шалдығады. Олардың 40%-нан аққан ауру табылады. Тек Алматыда обыр дертімен есепте 2300 жеткіншек тұр екен. Ал бүгін 15 ақпан халықаралық қатерлісік ауру бар балалар күні. Ерекше датаны кішкентай пациенттер Қазақ онкология және радиология ғылыми зерттеу институтында атап өтті. Өмір үшін күресе білген жеткіншектермен әріптесім Аяулым Көлжігіт тілдесіп қайтты. 10 жастағы Кәусар Тұрар қызына былтыр мамыр айында аққан ауруы диагнозы қойылған. Өрімдей қыз содан бері бір жыл бойы дертімен арпалысып келеді. Химиялық терапиядан кейін жағдайы біршама оңалған жеткіншектің үміті көп. Өскенде өзін емдеп өміріне араша түсіп жүрген аққалатты жандар секілді дәрігер болсам деп армандайды дейді анасы. Именно гематолог болғысы келеді. Гематология жөнінде сондай болғысы келеді. Өзі солай айтып жүр қазір. Осы жақта ем біткеннен кейін Түркияға барып, қызымды тексерістен өткізіп, ем қабылдау керек болса, сол жақта тағы да ем қабылдап, солай сөйқа апарғым келіп жатыр. Сосын арғыра бізде химиялық поддерживающий бір жарым жылдық дәріміз бар. Бір жарым жыл химия дәрі ішеміз. Бүгінде бұл институтта қатерлі ісікке шалдыққан 2300 бала есепке алынған. Әр пациент бір жарым ай көлемінде ем қабылдайды. Ол үшін әлемде кездесетін 8 аппараттың бірі томотерапия жасайтын құрылғы қолданылады. Кейін оңалған балалар 5 жыл бойы дәрігер бақылауында болады. Бүгінгі таңда Қазақ онкология және радиология ғылыми зерттеу институтында обыр дертіне шалдыққан 11 бала ем қабылдауда. Дәрігерлердің айтуынша 18 жасқа дейінгі жеткіншектерде көбінесе гемобластоза мен мидың қатерлі ісігі жиі кездеседі екен. Жалпы жылына тек осы мекемеде 2000-нан астам жеткіншек химия мен сәулелі терапиядан өтеді. Сондай-ақ бүлдіршіндер мен жеткіншектерге жиі қойылатын диагноз қатарында бүйрек пен сүйектің қатерлі ісігі де жиі кездеседі дейді еліміздің бас онкологы. Ал бүгін халықаралық қатерлі ісік ауруы бар балалар күні болғандықтан институт ұжымы кішкентай пациенттерге ерекше көңіл күй сыйлап сыйлықтар тарту етті. Иногда лечение тяжелое проходит. Балаларға тағайындалған ем-дом шараларының қиын өтуі ата-аналардың жанына батады. Сондықтан науқас балаларымыздың көңілін көтеру үшін осындай кештер ұйымдастырып, тосын сыйлар жасаймыз. Жалпы балаларда қатерлі ісіктің бар жоғын ерте анықтау өте маңызды. Ол үшін әрбір ата-ана ай сайын перзентін емханаға апарып скрининг жасатуы керек. Сонда дерттің алдын алуға болады. Жалпы жыл сайын еліміз бойынша 14 жасқа дейінгі 400-ден аса бала обыр дертіне шалдығады. Үздіксіз жасалған емшара нәтижесінде ғана балалардың 90% оңалып кетеді дейді дәрігерлер. Өкінішке қарай жыл сайын 124 жеткіншек дертін жеңе алмай көз жұмады екен. Аяулым Көлжігіт, Нұрбол Әбдікерімов, Алматы телеарнасы.